Сіздермен бірге Ерсик, Персик және Нурик, Пурик. Бүгін бізде тағы да бір видео. Және де амандасып кет, Нурик, Пурик. Жай, сәлем, достар, мен Нұрасыл. Ай, не болып кетті? Қос қойдым ғой. Достар, міне, әзірше мына ағашты сындыруға бізге көмек керек. Нұрасыл, бізге көмектесесің бе? Е, Нұрасыл қайда? Мына қаштық. Міне, мен үй тауып алдым, шешелердің үйі. Достар, осымен видео бітті. Видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетеміз.